ерекше қорғалатын табиғи аумақтар алаңы кеңейтілет. бүгін сенат өсімдіктер дүниесі туралы заңды мақұлдады құжат генді қорды сақтау мен көбейту оларды ұтымды пайдалану үшін құқықтық негіз жасауды көздейді сонымен қатар сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген өсімдіктерді сақтау және қорғау түгендеу мен мемлекеттік кадастр жүргізу жөніндегі нормалар қарастырылған саңда саладағы мемлекеттік міндеттерді шешу ескерілген іс шараларды жүзеге асыру үшін орман жер кәсіпкерлік бюджет кодекстері мен жайылымдар туралы заңдарға түзетулер енгізу талап етіледі бұл зандар өсімдіктер дүниесін қорғау қалпына келтіру және пайдалану саласындағы қоғамдық қатынастарды реттеуге арналған қоршаған ортаны қорғауға елдің табиғи байлығын дамытуға және оны еселеуге бағытталған шаралар қабылдауға мүмкіндік береді деп сенеміз